Сәлеметсіздер ме? 6-шы сабақ. 9 мамыр жеңіс күні. 9 мая День Победы. Сабақтың мақсаты мәтіннің мазмұнын түсіну, мұғалімнің қолдауымен заттың атын, сынын, санын, іс-қимылын білдіретін сөздер мен көмекші сөздерді ауызша, жазбаша тілде қолдану. Цель урока – понимать содержание текста, уметь использовать слова, обозначающие признак предмета, качество, количество и действие. Бүгінгі сабағымыз Ұлы Отан соғысының ардагерлері туралы болады. Әркім батырларды біліп жүру керек. Сегодня, ребята, мы с вами поговорим на тему героев Великой Отечественной войны. Каждый человек должен знать их в лицо. Талғат Бигелдинов 1922 жылы туған, 2014 жылы қайтыс болған. Сергей Луганский 1918 жылы туған, 1977 жылы қайтыс болған. Бауыржан Момышұлы 1910 жылы туған, 1982 жылы қайтыс болған. Әлия Молдағұлова 1925 жылы туған, 1944 жылы қайтыс болған. Мәншүк Маметова 1922 жылы туған, 1943 жылы қайтыс болған. Бұл көріп атап өткен барлық адамдар Ұлы Отан соғысында болған, қатысқан адамдар. Отан соғысының ардагерлері. Все эти перечисленные люди являются ветеранами, героями Великой Отечественной войны. Жаңа сөздер: жеңіс, победа, жауынгер, воин, ұмытпау, не забывать, не забыть, жау, враг. Мәтінді тыңда, түсінгеніңді айт. Слушай текст, расскажи, что ты понял. 9 мамыр жеңіс күні. 9 мая День Победы. Жауынгерлер отанды жаудан қорғады. Воины защищали родину от врагов. Олар 4 жыл соғысты. Они воевали 4 года. Бауыржан Момышұлы, Талғат Бигелдинов, Сергей Луганский, Мәншүк Маметова, Әлия Молдағұлова, жауынгер, батырлар. Все перечисленные люди являются героями, воинами. Олар жеңіске жетті. Они дошли до победы. Ұлы жеңісті адамдар ұмытпайды. Великую победу люди не забудут. 9 мамырда мәңгілік алауға гүл қоямыз. 9 мая ставим цветы у вечного огня. Келесі тапсырма. Берілген сөйлемдерге сұрақ қой. Обычно, ребята, мы с вами отвечали на готовые вопросы к тексту. Сегодня же мы изменили задание. Теперь нам надо будет самим составить вопрос к тексту или к предложениям, которые даны у вас на экране. Чтобы переделать простое предложение в вопросительное, мы должны заменить одно слово на вопросительное, да? Помним все об этом. Нам дается 4 предложения. Бірінші сөйлем. Жыл сайын 9 мамырда жеңіс күнін тойлаймыз. Ежегодно 9 мая празднуем День Победы. Соғыс 4 жыл жүрді. Война шла 4 года. Жауынгерлер отанды қорғады. Воины защищали родину. Адамдар жауға қарсы шықты. Люди вышли против врага.
Вот эти 4 предложения. Теперь мы должны их переделать в вопросительные. Сөйлемдерге сұрақ қою. Вот мы как будем их переделывать. Бірінші сөйлем. Жыл сайын 9 мамырда жеңіс күнін тойлаймыз. Бұл сөйлемде 9 деген санды нешінші сөзіне ауыстырамыз. Жыл сайын нешінші мамырда жеңіс күнін тойлаймыз. Внимательно обратите внимание, посмотрите, пожалуйста. Мы заменили цифру 9 на вопрос нешінші. Остальные все слова в предложении остались без изменений. И таким образом мы каждое предложение меняем, преобразовываем в вопросительное. Екінші сөйлем. Соғыс 4 жыл жүрді. Соғыс неше жыл жүрді? 4 неше. Үшінші сөйлем. Жауынгерлер отанды қорғады. Кімдер отанды қорғады? Жауынгерлер. Төртінші сөйлем. Адамдар жауға қарсы шықты. Адамдар жауға қарсы не істеді? Шықты.